Инклюзивті білім беру мүмкіндігі шектеулі балаларды оқытып, тәрбиелеудің бір формасы. Онда балалар құқығын кемсітпеу, теңдікті қамтамасыз ету, оларға арнайы жағдай қалыптастыру негізі жатыр. Аталмыш міндеттерді іске асыруда нөмірі 5-ші шаттық балабақшасы ауқымды жұмыстар атқарып келеді. Осыдан бір жыл бұрын тәлім орны инклюзивті топтар ұйымдастыру жобасын қолға алды. Тәлім мекенде инклюзивті топтар ұйымдастыру жобасы 2018 жылдың ақпан айында қолға алынды. Осыған сәйкес мұнда көру, есту, сөйлеу қабілетінде мүкістігі бар балалар инклюзивті біліммен қамтылған. Балабақшада 140 бала тәрбиеленсе, оның 40-қа жуығының мүмкіндігі шектеулі. Оларға логопед, дефектолог, окулист, тифлопедагог, психолог, әлеуметтік педагог сапалы қызмет көрсетеді. Айта кетейік, жоба қала әкімдігінің қолдауымен іске асып отыр. Бұндай топтар қазіргі таңда осы білім саласында, осы балабақша, мектеп өте қажетті жобалар. Сондықтан да біз өзіміздің жалпы осы қала әкімдігі тарапынан осындай жобаларды әргезде қолдап отырамыз. Бізде қазір жеке балабақшаларда осындай инклюзивті топтар бар, мемлекеттік балабақшаларда инклюзивті топтар жылдан жылға осы жалпы пайыздық мөлшері жоғарылауда, яғни ашылу өткені басты мақсат бұл жерде білім беруде. Жоба баланың жалпы білім үрдісіне толыққанды енуімен өз ортасында байланысты үзетін кедергілерді жоюға, қоғамға тез бейімделуіне ықпал етеді. Бұнда әрине тәжірибелі мамандардың да атқарар рөлі зор. Жоба аясында мектепке дейінгі мекеме арнайы мамандармен толықты. Балабақшада бір арнайы топ бар. Ол арнайы топтың балалары өздерінше жүрген кезде олардың дене мүшесіндегі ақаулары бірден көзге ұрып көрінеді. Оларды балалар қолдарымен көрсетіп, басқа қалыпты жағдайдағы мазақ қылуы да мүмкін. Ал инклюзивті балалар топтардың арасында жүрсе, барлық балалармен бірге ойнаса, бірге билеп, бірге қызықтарын бірге бөлсе, онда олардың ақаулары білінбейді. Олар өздерін төмен бағаламайды. Мүмкіндігі шектеулі бала айрықша назарды қажет етеді. Олар қатарластарынан қалмай, өзін ортада еркін сезініп өсуі тиіс. Міне инклюзивті білімнің басты талабы осы. Елігай Асылбек, Алпамыс Әшірбеков, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.